Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы құстар туралы не білемін? Жіктеу есімдігі. Сабақты бастамастан бұрын міндетті түрде арнама жазылып, қоңыраушаны бастай кетіңіздер. Олай болса, сабақты бастайық. Бүгінгі сабақтың мақсаты берілген мәтіннің мазмұны бойынша өз пікірімді білдіремін. Жіктеу есімдіктерін білемін. 42-ші жаттығу. Мәтінді тыңда. Бүркіттің тағдыры. Бүркіт өте қауқарлы құс. Ол бүрген кезде түлкінің омыртқасын опырып жібереді. Ал адам қолға үйретіп баулыған бүркіт қасқырды да тайсалмай алады. Бүркіт қоян, тиін, құр, кейде тырнаға да түседі. Су бүркіті балықты қорек етеді. Бүркіттің түрі көп. Бүркіттер тек адамнан ғана зардап шегіп келеді. 1917-1922 жылдары Америкада 15.745 бүркіт адам қолынан өлген. Осындай озбырлықтың салдарынан бүркіттердің тұқымы азая бастаған соң, қазір барлық елде бүркіттерді қорғау туралы арнаулы заң шығарылды. Біздің елімізде бүркіттерге ешқандай қастандық жасалмайды. Бүркіттер туралы не білдің? Бүркіттерді не үшін қолға үйретеді? Бүркіттерді қорғауға қатысты өз пікіріңді білдір. Бүркітті аң аулау үшін қолда үйретеді екен. 43-ші жаттығу. Кестеде берілген ақпаратты пайдаланып, бүркіт туралы мәтін құрап жаз. Мекендейтін жері Маңғыстау, Үстірт, Қызылқұм, Сарыарқа, Алтай таулары, Іле алатауы. Қай жерге ұя салады? Ұя салу науқаны, жұмыртқа саны, қандай құсқа жатады деген сынды сұрақтарға жауап беру арқылы мәтін құрастырып көрейік. Бүркіт біздің планетамыздағы ең ірі қыран. Ол жыртқыш құстардың қатарына жатады. Оның денесінің ұзындығы 93 см. Ол Қазақстанның Маңғыстау, Үстірт, Қызылқұм, Сарыарқа, Алтай таулары, Іле алатауы маңында мекен етеді. Бүркіттің ұя салатын науқаны наурыз-сәуір айлары. Ол өз ұясын биік ағаштар мен зәулім жартастарға салады. Салған ұяларына 1-2 жұмыртқа салады. 44-ші жаттығу. Түсіп қалған есімдіктерді орнына қойып, жаңылтпашты оқы. Қара бүркіт томағасын түсірді. Оны мен томағаламай, кім томағалайды? Бұл жерде біз кім, мен, оны деген сөздерді, есімдіктерді орнына қойдық. Келесі 45-ші жаттығу. Сөйлемдерге тиісті тыныс белгісін қойып, көшіріп жаз. Саятшылық, құс салып, аң аулау өнері. Мұнымен айналысатын адамды құсбегі деп атайды. Олар көбіне лашын, сұңқар секілді жыртқыш құстарды аңға салып баулайды. Сол құстармен аң аулайды. 46-ші жаттығу. Сурет бойынша әңгіме құра. Биыл ауылымызға көктем ерте келді. Көктем келісімен құстар да өз мекеніне қайта оралды. Әпкем екеуміз сабақтан келе жатып, қарлығаштардың іс-әрекетіне куә болдық. Олар балшықтан үйдің іргесіне ұя салып жатыр екен. Біз таң-тамаша болдық. Құрметті оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта жолыққанша аман сау болыңыздар.